біз алланың мүлкіменен малакутымыз. мүлік деген көзге көріне тұрған нәрсе денеміз осы Малакут деген не көзге көрінбейді мүлікпен малакутты біріктірді біз уақытпенен орынның перзентіміз ал уақытта орында Аллаху аллах субханаа тағала несі мүлік құранда раббымыз айтты барлық нәрсеге қадыр болған алла оның қолында бүкіл игілік болған раббымыз ол берекелі болды мәләкутты айтатын болсақ жанымызжанымызд да Алла, осы алланың мүлкі болғандықтан «Инна ва инна біз алланың құлымыз аллаға біз қайтамыз алланың бұйрығыменен қарнымыз ашып тұрсақ та тамақ жемедік су ішпедік ихрамда да сондай киесін, тырнағыңды да алмайсың әтір сабынменен жуынбайсың ағашты сындырмайсың ә, жануарға зарар жеткізбейсің бір тыныштық амандық мекені байтан тауап қылун хажар анамыз олардың бәрін айта берсе осы ислам діні бұл не ынтымақ бірліктің діні шәуәлді енді алты күн оразасын біз тұтуымыз керек осы жерінде көп сұрақтар болады бірінші рамазанның қазасын өтейміз ба жоқ әлде шәуәлді тұта береміз ба абу ханифа масхабында имам шафиде ахмад ибн бұларда қайсын тұтсаң да мақыл дейді имам маликтегі ана бірінші сен қарызыңды өтеп ал дейді кейін барып не ғыл дейді шәуалді тұт дейді ол абзалы деген сияқты бірақ ең тақуа айша анамыздың өзі айтады шабан айы болып қалатын дейді мен өтелмеген қарыздарым болған дейді да ең тақуа, анамыз енді бұл көбінесе әйел кісілерге сондай жағдай болып қалады бұл жерде егер қарызы көп болатын болса шәуәл өтіп кете тұрған жағдайдан ол қауіп қолатын болса шәуәлі алты күн тұтып алсын кейін оразаны тұта береді ал ондай оның қарызы аз болған болса ол не істесін бірінші қарызды өтесін да кейін шәуәлді тұтса ол жөн болады екеуі де тура бұл шәуәлді тұту әлбетте парыз ә, емес бұл нәпіл бір жылдық сауапты алла субханала тағала беремін деген